Оралдағы және бірнеше аудандағы колледждер базасында оқушылар арасында Junior Skills Урал 2022 қалалық чемпионаты басталды. Аталған байқауда шахардағы 15 мектептің жоғары сынып оқушылары бақ сынауда. Сондай-ақ, үш ауданнан жалпы саны 40-қа жуық оқушы қатысып жатыр. Оқушылар арасында кәсіптік бағыт-бағдар беруді мақсат еткен байқау осымен үшінші мәрте өткізілуде. Чемпионат екі күнге созылады. Қатысушылар қатарында 9-шы сыныптың оқушылары. Ұйымдастырушылар жоғары сынып оқушылары дәл осы кезеңде болашақ мамандығы туралы нақты ой түйетіндігін айтады. Сол себепті де оларға кәсіптік бағдар беру, техникалық салаға бағыттау мақсатында жұмыстар атқарылуда. Енді мұнда қойып отқан мақсатымыз, жаңада атап өттік, мектеп бағдарламасындағы оқушылардың еңбек технология пәндерінен алған білім дағдылары, сол сияқты кейбір жекелеген оқушылардың өздерінің мына болашақ мамандыққа байланысты, немесе олардың бұл қызығушылықпен айналысып жүрген болса, өзін осы құрбыларының арасында бірінші жағынан сынап көрсін, ертеңгіге кәсіби бағыт-бағдар алсын деген ойдамыз. Негіз біз болашақта да облысымыз көлемізде бұрын енді өтіп жүрген дәстүрлі World Skills колледж студенттерінің арасында болатын болса, болашақ біз мына мектеп оқушылары арасындағы Junior Skills чемпионатында енгіземіз бе деген ойдамыз. Алғашында аталған байқау аясында оқушылар 2-3 құзыреттілік бойынша бақ сынаса, бүгінде құзыреттілік саны 10-ға жетті. Биылғы додаға қаладағы 15 мектептен 80-нен астам оқушы қатысуда. Сондай-ақ мұндай байқау Шыңғырлау, Бөкейордасы және Жаңақала аудандарындағы 25 мектептің шәкірттері арасында өткізіліп жатыр. Алексей Антипин байқау болашақта әр ер азаматқа қажетті білім-білікті үйретумен құнды екенін айтады. Балғы мен шегені қолға алып, күнделікті жұмыстарды атқаруды әр ер азамат білуге міндетті деп ойлаймын. Болашақта қажет болатын білім. Сондықтан да қазірден бастап қызығушылық танытып, үйренуге талпынып жүрмін. Әзірге нәтиже жаман емес. Қатысушыларға берілген тапсырмалар аса қиын емес. Дегенмен бағалау барысында барлық дағды ескеріледі. Ағаш шебері құзыреттілігі бойынша өтетін кезеңде оқушыларға қарапайым киімілгіш жасау туралы тапсырма берілді. Сырттай қарағанда оп-оңай жұмыс сияқты, бірақ жұмыстарды бағалау барысында оқушылардың жылдамдығы ғана емес, жұмысқа мұқияттылығы жасалатын дүниенің өлшемін дұрыс алуы, ағашты дұрыс кесе білуі және құрал-жабдықтарды орнымен пайдалануы ескеріледі. Болашақта осы мамандықты игергісі келетін жастар болса, үйретуге әзірміз. Бұл кәсіп қазіргі таңда жоғары сұранысқа ие. Ағаш шебері құзыреттілігі бойынша мықтыны анықтау кезеңі Орал политехникалық колледжінде өткізілуде. Өйткені мұнда 3D станок, плазмалық ағаш кесу құралы секілді заманауи құрылғылар бар. Ал аспаз, кондитер, шаштараз, көлік жүргізуші және өзге де құзыреттіліктер бойынша кезеңдер қаладағы басқа да колледждер базасында өтіп жатыр. Байқаудың қорытындысы ертең белгілі болады. Аяужан Кереева, Алмас Әдетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.